Саламатсыздар ма, құрметті достар. Бүгінгі фильмде мен сіздерге режимді бейбіт жолмен құлату шынайы, қол жеткізуге болатын мақсат екенін көрсеткім келеді. Оны жүзеге асыру үшін бір жыл жеткілікті. 1900 жылдан 2006 жылға дейін мақсатқа қол жеткізуде зорлық-зомбылықсыз жүргізілген әрекеттер қарулы көтерілістерден екі есе тиімді болды. Ең алдымен режимнің қандай екенін көрейік. Бұл екі шал. Біреу 30 жыл бойы біздің елімізді тонап, 200 миллиард доллардан астам қаражат тұрлап, қазір Қазақстанда түрлі іс-шараларға қатысып, Астанада мешіт ашып, әртүрлі форумдарда сөз сөйлеп, жайбарақат өмір сүріп жүр. Біз жасап жатқан нәрсе әлемнің ешбір жерінде жоқ. Ал екінші шал, жаңа шал, оның мұрагері, сол Нұраманат партиясына шыққан өлексе шал Жиһаз Тоқаев. Насыбаймен күресіп, ел таңбаны, Астана атауын ауыстыру, сағаттың тілін кер жылжыту сияқты ұсақ түйек істерден әрі аса алмайтын еш нәрсеге қауқарсыз адам. Сонымен қатар, Тоқаев президент болып тағайындалғанына 5 жылдан асты. Әрі Назарбаевпен бірге 30 жыл бойы билікте болып, оның партиясының мүшесі болып, қазір сол партияны басқаруда. Көпшілігіңіз Америка, Оңтүстік Корея, Еуропа, Жапония, Канада, Ұлыбритания сияқты елдерде болдыңыздар. Және ол жерлерде халық қалай өмір сүретінін көрдіңіздер. Бұл елдердің барлығы біз жүріп жатқан жолдан өткен. Олар диктатураны жеңіп, мықты мемлекет құралды. Түсінгендігіміз, Тоқаев, оның депутаттары, министрлері, әкімдері өмірімізді өзгертуге, экономиканы көтеруге қауқарсыз әтектер. Егер экономика туралы айтатын болсақ, Қазақстандағы жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім кез келген елдің экономикасының негізгі көрсеткіші соңғы 10 жыл ішінде өспеген. Кестеге қарасаңыз, Грузия мен Армения экономикалық дамуы бойынша бізден озып кеткенін көресіз. Қазақстан жай ғана орында тұрған жоқ. Соңғы 10 жылда экономикасы кері өсімді көрсетті. Экономиканың өсуі тікелей елдің саяси жүйесіне байланысты. Дәл саяси өзгерістердің арқасында Грузия мен Армения экономикада елеулі жетістіктерге қол жеткізді. Балтық елдері мен Грузияны көреміз. Олар қандай апельсиндермен күн көрер екен. Оларды нанмен біз қамтамасыз етіп отырмыз. Керісінше, авторитарлық билігі бар елдер ондаған жылдар бойы орында тұрып, прогреске жете алмай отыр. Сондықтан Назарбаев Тоқаев режимі Қазақстанды гүлдендіре алмайды. Олар тек бос сөзбен уәде бере алады. 19-20 жылдан бастап, Құдай қаласа, бізде бәрі өте жақсы болады. Сол уақытты ұрлай алады. Шетелде жылжымайтын мүлік сатып алып, өмірлерін сол жерді қолайлы етіп жақсартады. Сондықтан бұндай билікпен қоштасу керек. Дәлірек айтқанда құлату керек. Ал Назарбаев, Тоқаев және осы қарақшы режимді құрып, қолдап, нығайтқан жақтастарын қамауға алып, түрмеге жабу керек. Назарбаев, Тоқаев режимі біздің басты жауымыз. Халықтан қорғану үшін жаудың қандай ресурстары бар екенін түсінейік. Жаудың ресурстарын егжей-тегжейлі қарастырып, оларды бейбіт жолмен жеңу үшін қандай қарсы әрекеттер жасай алатынымызды сараптап шығайық. Жағдайдың екі өрбу нұсқасы бар. ОДКБ аясында көмек және Ресейдің Қазақстанға Украинадағыдай тікелей әскери басқыншылығы. ОДКБ аясында Путин Тоқаевқа әскери әуе тасымалы арқылы 5-10 мың әскерилерді жіберетін мүмкіндігі бар. Бұл жағдайда біз не істеуіміз керек? Біздің міндетіміз елдегі барлық қалалардағы әуежайларды және елдің әуе кеңістігіне жауапты Астанадағы Қазаэронавигацияны бұғаттап, бақылауға алу. Бұндай жағдайда Қазақстан аумағына бірде-бір әскери ұшақ қона алмайды. Әуежайларды бақылауға алу жоспары толығырақ келесі бөлімде баяндалған.
Қазір Путин Украинада соғысып жатыр. Әртүрлі мәліметтерге сәйкес, Ресей жағында шамамен 700 мың әскерилер қызмет етеді. Жақында Ресейдің қорғаныс министрі Украинаға қарсы соғысқа тағы 300 мың адамды мобилизациялау керек екенін мәлімдеді. Бірақ бұл ойлар жүзеге аспай жатыр. Путин іс жүзінде Украинаға қарсы соғыста батып қалды. Сонымен бірге, АҚШ пен Еуропаның қаржылай көмегі күшеюде, және алдағы жылдары қақтығыста адами ресурсқа қажеттілік тек арта бермек. Егер Путинге Украинаға қарсы соғыста 1 миллионға жуық сарбаз керек болса, онда Қазақстанға тікелей кіру үшін кемінде 300 мың адамға жет болады. Мұндай сарбаздар санын мобилизациялау үшін кемінде 1-2 жыл қажет. Оларды дайындап, оқытып, қаруландырып, жабдықтармен қамтамасыз ету керек. Бұл кезде біз 1-2 жылдың ішінде өзіміз күші аламыз, өзіміздің кәсіби әскерімізді қаруландырып, дайындай аламыз. Елімізде бұған қажетті ресурстармен қаражат жеткілікті. Сондықтан бұл қорқыныш өте орынсыз. Екінші ресурс бұл қарулы күштік құрылымдар. Енді қарсыласты қалай қарусыздандырып, күштік құрылымдарды халық жағына қалай тартуға болатынын түсінейік. Қырғызстан, Украина, Грузия және Армения сияқты көршілес елдердің тарихы мен тәжірибесі көрсеткендей, халық диктаторлық режимдерді құлатқан кезде полиция мен әскер күштерін басу үшін және оларды халық жағына өткізу үшін 20 еселік басымдық қажет. Яғни, Астана мен Алматыда 100 мың, аймақтарда 10-15 мың адамнан қажет. Жалпы ел бойынша 400-500 мың адам. Осындай жағдайда күштік құрылымдар халық жағына өтіп бастайды. Бірақ біздің міндетіміз 30-50 пайыз әскерилер мен полицияны, яғни шамамен 10 мың күштік құрылым қызметкерлерін күтпеген, орынсыз жайттарды болдырмай, халық жағына өтуін қамтамасыз ету. Қазақстан халқының саны 20 миллион адамды құрайды. Олардың 6 миллионы кәмелетке толмағандар, 2 миллионы зейнеткерлер және тағы 2 миллион адам әртүрлі себептермен әрекет ете алмайды немесе алаңға шықпайды. Қалған 10 миллион адам бұл наразылыққа шығуға қауқарлы, қабілетті белсенді халық. Режимді құлату үшін осы 10 миллион адамның 1,5 миллионы қажет. Бұл елдегі белсенді халықтың 5%, немесе жалпы халық санының 2,5%. Демек, сандық басымдық халықтың жағында. Біз Назарбаев, Тоқаев, Лукашенко, Путин режимдеріне ұқсас диктаторлық режимдерде ашық оппозициялық істі жүргізудің мүмкін емес екенін білеміз. Сондықтан азаматтар үшін қауіп-қатерді азайту және Назарбаев, Тоқаев режимін құлатудағы қарсы күрестің тиімділігін арттыру мақсатында жасырын құпия түрде әрекет етуіміз қажет. Ел бойынша үйлестірілген және ұйымдасқан әрекет ететін кемінде 400 мың адамды алаңға шығару үшін бізге наразылықты ұйымдастыратын топ қажет. Бұл 3 мың кәсіби революционер, әрқайсысы 3 адамнан тұратын 1000 топ. Және 20 мың адамнан тұратын 4000 ұяшық. Сіздерде топтар мен ұяшықтардың айырмашылығы неде деген сұрақ туындауы мүмкін. Енді сол айырмашылықты түсіндірейін. Кәсіби топтар ел бойынша нақтырақ айтқанда Астана, Алматы, Шымкент және 16 қалада әр топта 3 сенімді адамдардан 1000 кәсіби революционерлер тобын ұйымдастыру қажет. Барлығы 3000 көшбасшы болады. Олар белгілі бір төлем үшін күн сайын тек бір жұмыспен айналса, осы режимді бейбіт түрде ауыстыруды ұйымдастыру. Кәсіби топтардың көшбасшыларына айына 500 мың теңгеге дейін қаржылай қолдау көрсетіледі. Оларға кәсіби революциялық қызметті жүргізу үшін телефондар, рациялар, ноутбуктер және басқа да қажетті ресурстар беріледі. Тек бір іспен айналысатын кәсіби революционерлердің жұмысын ұйымдастыру үшін оларды қаржыландыру қажет. Бұл туралы Мұхтар Әблязовпен «Көп ақша табыңыз» фильмінде толығырақ айттым.
Үяшықтар дегеніміз не? Үяшық – бұл телеграмда, құрамында бірден оңға дейін сенімді адамдары бар ашылған чат. Олар режимді ауыстырудан бөлек, сонымен қатар өздерінің негізгі жұмыстарын жалғастыра береді. Қазақстан бойынша әр чатта 5 адамнан тұратын кем дегенде 4000 ұяшық қажет. Бұл 20000 адам. Қазіргі таңда 500-ден астам ұяшық құрылды. Кәсіби топтар мен ұяшықтар бұл бізді жеңіске жеткізетін қарсылықтың негізгі қозғалтқышы және өзегі болады. Олардың құрамында полиция қызметкерлері мен әскери қызметшілерді қосқанда, әртүрлі кәсіби дағдылар мен біліктілігі бар мамандар болады. Әрбір ұяшық мүшесінің міндеті бағдарламалармен танысып, жаттығу жасап, ең кемі 4 адамды митингке шығаруды үйрену. Кәсіби топтар мен ұяшықтардың жұмысын Еуропадағы штаб үйлестіріп бағыттайды. Ұяшықтар мен топтар өзара байланыспайды. Осылайша ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерінің жұмысқа араласу қаупі азаяды. Еуропадағы 50 координатор штабтың тиімді жұмысын қамтамасыз етіп, 1000 топтағы 3000 көшбасшыны және ел бойынша 20000 ұяшық қатысушыларын ақпаратпен тиімді тәсілдермен қамтамасыз етеді. Дегенмен, біз кәсіби топтар мен ұяшықтардың күшімен кем дегенде 50% күштік құрылымдарды, яғни 10000 қарулы күш қызметкерлерін халық жағына өткізуге сенімді болғымыз келеді. Олар халық жағына өткеннен соң наразылық білдірушілерді арандатушылардан қорғайтын болады. Бұл мақсатқа жету үшін бізге кәсіби топтар мен ұяшықтарды қаржыландыруға 60 миллион евро, 30 миллиард теңге қажет. Сіз бұл режимді құлатуға инвестиция салып, салынған қаражаттан 100, 50, 30, 20 есе көп пайда таба аласыз. Бұл жоба туралы толығырақ Мұхтар Әблязовпен көп ақша табыңыз, фильмде айттым. Бұл фильмнің сілтемесі осы видеодағы сипаттамада берілген. Кәсіби топтар мен ұяшықтар адамдарды тек наразылыққа шығарып қана қоймай, процесті ұйымдастыруы қажет. Әрекет жоспарын білуі, мақсаттар мен міндеттерді түсінуі, өз әрекеттерін шетелдегі бірыңғай штаббен үйлестіруі, уақытша үкіметтің қалай құрылатынын, наразылық білдірушілерді қайда бағыттау керек екенін, әуежай ғимараттарын қалай бақылауға алу керектігін білуі қажет. Мұның бәрін митингке қатысушыларды дайындау барысында штаб үйретеді. Еуропадағы штабтың координаторлары жұмыс барысында кәсіби топтар мен ұяшықтардан жаппай митингтерді өз қалаларында басқаруға, сондай-ақ бейбіт жолмен режимді ауыстырғаннан кейін, Алтайда жергілікті билік органдарын басқаруға қабілетті ең кәсіби көшбасшыларды анықтайды. Бұл облыс, қала, ауыл әкімдері мен әртүрлі мемлекеттік компаниялардың басшылары. Алтайдан кейін бұл лауазымдарға жаңа демократиялық парламент тағайындаған, немесе халық ашық және еркін сайлауда сайлаған адамдар келеді. Енді Астанадағы әрекеттерімізді қарастырайық. Орталық билік дәл Астанада орналасқан. Сондықтан Астанадағы наразылық білдірушілердің іс-әрекеттері негізгі рөл атқарып, басқа қалалардағы әрекеттерден өзгешеленеді. Астанадағы наразылық білдірушілердің әрекеттері. Наразылық білдірушілер қала әкімдігіне жиналады. Адамдар саны 10000-нан 50000-ға дейін жеткенде наразылық білдірушілер әкімдікке кіріп, ғимаратты толтырады. Әкімдікке кіргеннен кейін алаңдағы наразылық білдірушілер саны 2 есеге артып, 100000 адамға жетеді. Осы жағдайда билік автоматты түрде наразылық білдірушілердің қолына өтеді. Олар сол жерде оппозицияның үйлестіру кеңесінің өкілдерін уақытша үкіметті құрады. Уақытша үкімет Астана қаласының әкімін тағайындайды. Уақытша үкімет құрылып, және Астана қаласының әкімі тағайындалғаннан кейін, бұл туралы әлеуметтік желілерде немесе наразылық білдірушілер алдында жарияланады. Республикалық және жергілікті күштік құрылым органдарының барлық басшыларының орынбасарлары, Астана қаласының әкімдігіне келіп, уақытша үкіметке бағынышты екенін көпшілік алдында жариялау керек. Временное правительство издает указы об аресте лиц,
Уақытша үкімет билікті ұстап қалуға тырысып жатқан күштік құрылымдарының басшылары мен басқа адамдарды қамауға алу туралы жарлықтар шығарады. Сондықтан келесі жарлықтар ерекше маңызға ие. Нұрсұлтан Назарбаев, Қасым Жомарт Тоқаев, Тимур Кулебаев, Дариға Назарбаева, Самат Әбіш, сондай-ақ президент әкімшілігінің басшысы, мемлекеттік күзет қызметінің басшысы, премьер-министр, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы, бас прокурор, ішкі істер министрі, ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы, қорғаныс министрі, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы сияқты адамдарды қамауға алу немесе халықаралық іздеуге жариялау туралы. Барлық министрлер, облыс, қала, ауыл, аудан әкімдері, барлық мемлекеттік органдар және ұлттық компанияларының басшыларының қызмет өкілеттіктерін тоқтату және барлық ресми тіркелген партияларды тарату туралы. Өйткені олардың барлығы Назарбаев пен Тоқаев режимінің бұйрығымен құрылған. Барлық деңгейдегі әкімдердің, мемлекеттік және ұлттық компаниялардың басшыларының міндеттерін атқарушыларды тағайындау туралы, уақытша үкіметтің министрлер кабинетінің құрылуы туралы, қазіргі парламент пен барлық деңгейдегі мәслихаттарды тарату туралы, қауіпсіздік кеңесін жою туралы, президент лауазымын жою туралы, Назарбаев пен оның отбасы мүшелеріне қудалаудан, мүлкін тәркілеуден толық иммунитет беретін конституция ережелерін жою туралы. Саяси себептермен қудаланған адамдарды қамау орындарынан дереу босату және оларға қатысты қылмыстық істерді тоқтату туралы. Тізімдер құқық қорғау ұйымдарымен келісіледі. Уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдері туралы. Уақытша үкіметтің жарлығы жарияланғаннан кейін, барлық наразылық білдірушілер уақытша үкіметтің өкілдерімен, халық жағына өткен күштік құрылымдардың өкілдерімен бірге Ақорда ғимаратына бет алады. Жол бойы және Ақорда алдындағы алаңда сол кезде кемінде 50 мың наразылық білдіруші болады. Ақордаға жақындаған кезде наразылық білдірушілердің жалпы саны шамамен 100 мың адамды құрау керек. Ақордаға жақындағаннан кейін наразылық білдірушілер уақытша үкіметтің өкілдерімен және күштік құрылымдармен бірге Ақорда ғимаратына кіреді. Егер Ақордада қамауға алу туралы жарлық тізіміндегі адамдар болса, күштік құрылымдар оларды қамауға алады. Одан кейін уақытша үкіметтің өкілдері наразылық білдірушілердің және жеткілікті көлемді күштік құрылымдардың бір бөлігін келесі бағыттарға жібереді. Астана әуежайына және оны бақылауға алады. Жолда олар Қазаэронавигация ғимаратына кіріп, оны бақылауға алады. Наразылық білдірушілердің бір бөлігі күштік құрылымдармен бірге Қазаэронавигация ғимаратында қалады. Полиция департаменті, ұлттық қауіпсіздік комитеті және прокуратура ғимаратына бет алып, оларды бақылауға алады. Газ медиа-центр ғимаратына, Хабар, КТК, Қазақстан, телекоммуникациялық компанияларына және телефон байланысы мен интернетті қамтамасыз ететін компанияларға барып, оларды бақылауға алады. Газ медиа-центр ғимараты алынғаннан кейін уақытша үкіметтің өкілдері орталық телеарналар арқылы эфирге шығып, Қазақстанға режимнің құлағанын және биліктің уақытша үкіметтің қолына өткенін жариялау керек. Уақытша үкіметтің атынан жарлықтар оқылып, уақытша үкіметтің құрамы жарияланады және уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдері қабылданады. Астанадағы әрекеттер мен уақытша үкіметтің құрылуы Қазақстанның ірі қалалары мен елді мекендеріндегі барлық қарсылық ошақтарын басуға алып келеді. Назарбаев Тоқаев режимінің құлауы Астанадағы әрекеттерге тығыз байланысты. Енді Алматы мен басқа облыс орталықтарындағы және қалалардағы режимді бейбіт жолмен құлату әрекеттерінің алгоритмін қарайық. Наразылық білдірушілер қала әкімдігіне жиналады. Адамдар саны 10-нан 50 мыңға дейін жеткен кезде Алматыдағы наразылық білдірушілер әкімдікке кіріп, ғимаратты толтырады. Әкімдікке кіргеннен кейін алаңдағы наразылық білдірушілер саны 2 есеге артып, қажетті 100 мың адамға жетеді.
Билік наразылық білдірушілердің қолына өтіп, режимді құлатуға қатысқан топтар мен ұяшықтың көшбасшыларынан, азаматтық белсенділер мен беделді тұлғалардан жергілікті өзін-өзі басқару органдары құрылады. Уақытша үкімет қаланың, облыстың, уақытша әкімін тағайындайды. Өзін-өзі басқару органдары құрылғаннан және уақытша әкім тағайындалғаннан кейін бұл туралы ақпарат наразылық білдірушілер алдында және әлеуметтік желілерде жарияланады. Жергілікті күштік құрылымдардың барлық басшыларының орынбасарлары қаланың әкімдігіне келіп, уақытша үкіметке бағынышты екенін көпшілік алдында жариялау керек. Өзін-өзі басқару органдары құрылғаннан және уақытша әкім тағайындалғаннан кейін, наразылық білдірушілердің бір бөлігі халық жағына өткен күштік құрылымдардың өкілдерімен бірге келесі бағыттарға бет алады. Қаланың әуежайы және оны бақылауға алады. Полиция департаменті, ұлттық қауіпсіздік комитеті және прокуратура ғимараттарына бет алып, оларды бақылауға алады. Хабар, КТК, Қазақстан телекоммуникациялық компанияларына және телефон байланысы мен интернетті қамтамасыз ететін компанияларға барып, оларды бақылауға алады. Уақытша әкім қаланың, облыстың, уақытша үкіметтің бақылауына өткенін жариялайды. Қазақстанның басқа қалаларындағы әрекеттер Алматыдағы әрекеттерге ұқсас болады. Тек әкімдіктердің алдында жиналатын адамдар санына қатысты айырмашылық болады. Облыс орталықтарында және қалаларда адамдар саны 10-20 мыңға жеткен кезде наразылық білдірушілер әкімдік ғимаратына кіріп оларды бақылауға алады. Уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдері. Режим құлатылғаннан кейін уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдеріне сәйкес осы жалпыұлттық жеңіс митингісінің барлық қатысушылары марапатталып, қазіргі қылмыстық режимнің азаматтарға келтірілген зияны өтелуі тиіс. Марапаттаулар келесідей болады. Қазіргі уақытта шамамен 8 миллион адамды құрайтын азаматтардың барлық тұтынушылық несиелері есептен шығарылады. Құны 30 миллион теңгеге дейінгі тұрғын үйге арналған ипотекалық қарыздар есептен шығарылады. Жеңіс митингісінің әрбір қатысушына 5 миллион теңге төлеу келесідей жүзеге асырылады. Сіз әкімдік ғимаратына кірген сәтті және жергілікті өзін-өзі басқару органдарының жариялану сәтін фото немесе видеоға түсіру арқылы митингке қатысқаныңызды растайсыз. Бұл материалда азаматтық қоғам өкілдерінен тұратын жергілікті өзін-өзі басқару органдары бекіткен комиссияға ұсынасыз. Митингке қатысқаныңызды растаған сәттен бастап, бұл төлем 30 күн ішінде жүзеге асырылады. Митингке қатысушылардың жасына шектеу жоқ. Аталған өтемақыға салық салынбайды. Жеңіс митингісі кезінде халық жағына өткен әрбір күштік құрылымдардың қызметкерлеріне 25 миллион теңге төленеді. Адам шығынын болдырмау үшін жеңіс митингісі кезінде халық жағына өткен барлық күштік құрылым қызметкерлеріне бұрын жасаған құқық бұзылушылықтары үшін амнистия беріледі. Достар, біз режимді бейбіт жолмен құлатуды, мәнсіз құрбандарды болдырмауды, күштік құрылымдардың қару қолданбауын қалаймыз. Себебі күштік құрылымдар арасында сіздің туыстарыңыз, жақындарыңыз, достарыңыз да бар. Олар да халықтың бір бөлігі. Халық жағына өткен қарулы күштік құрылымдар митингке қатысушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп қана қоймай, сонымен қатар осы саяси басшылықты қамауға алуға және басқа күштік құрылымдардың әрекеттерін тоқтатуға қатысады. Сондықтан біз оларды халық жағына өтуге ынталандыруымыз керек. Әйтпесе олар соңына дейін қарсылық көрсетіп, осы режимді қорғауға тырысады. Себебі өздерінің заңсыз әрекеттері үшін жазаланатынын түсінеді. Мәнсіз құрбандарды аулақ болғымыз келеді және жылдам жеңіске жетуді қалаймыз.
әрбір топ башысына және женіс митингісіне қатысқан әрбір ұяшық қатысушысына 50 миллион тенге төленеді. Сондай-ақ, 2022 жылғы қаңтардағы оқиғалар мен 2011 жылғы жаңа өзен оқиғаларын тергеу үшін қазақстандық және халықаралық құқық қорғаушылар қатысатын тәуелсіз аралас комиссия құрылғаннан кейін, сол оқиғалардан зардап шеккендер, немесе олардың туыстары өтемақылы, қамауға алынғандарға, азаптауға ұшырағандарға және қайтыс болғандардың туыстарына төленетін өтемақы мөлшері объективті және ашық тергеуден кейін парламенттің жеке шешімімен анықталады. Саяси және діни сенімдер үшін қуғын сүргінге ұшыраған адамдарға, ар-ождан тұтқындарына да өтемақы төленеді. Өтемақы мөлшерін халықтың ашық сайлауында сайланған жаңа парламент бекітеді. Бұл төлемдерді жүзеге асыруға кететін шығындар мүмкін болатын ескерілмеген жағдайларды ескере отырып, шамамен 20 миллиард долларды құрайды. Көпшілік маған мұндай 20 миллиард долларлық төлемдер қандай қаражаттың жүзеге асырылады деп сұрайды. Бірінші, қазіргі ұлттық қорлар шамамен 100 миллиард долларды құрайды. Екінші, Назарбаев пен оның сенімді адамдарының жеке байлығы кемінде 200 миллиард долларды құрайды, және олар ел бюджетін толтыру үшін тәркіленеді. Назарбаев пен оның сенімді адамдары жыл сайын елден 30 миллиард доллар шығарады. Осылайша мемлекеттің уақытша үкіметтің шұғыл шешімдеріне байланысты жедел шығындарды жабуға жеткілікті қаражат бар. Сонымен қатар, режимді бейбіт жолмен құлату және билікті халыққа бейбіт түрде беру мақсатында оппозицияның үйлестіру кеңесі біздің азаматтарымыздың өмірі мен денсаулығын сақтайтын, жауапты тұлғаларға қолын қанға боямауға мүмкіндік беретін және өте үлкен сыйақы алуға мүмкіндік беретін шешім нұсқасын ұсынады. Назарбаевты, Тоқаевты, Кулибаевты және басқа тағда тұлғаларды қамауға алып, оларды уақытша үкіметтің қолына тапсыратын мемлекеттік күзет қызметі, Ішкі істер министрлігі, Ұлттық қауіпсіздік комитеті, прокуратура, қорғаныс министрлігі және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік қызметкерлеріне 1 миллиард ақш доллары және амнистия беріледі. Олардың қамауға алынуы қылмыстық биліктің құлауына және қазақстандықтарға қатысты қылмыстардың тоқтатуына әкеледі. Диктаторлар халықтың ашуы мен әділеттіліктен қашып, оларды қорғаған адамдардың барлығын тастап кетеді. Сол үшін біз күштік құрылым қызметкерлеріне бұл жағдайдан лайықты шығу жолын ұсынамыз. Сіздер мундир абыройын сақтап, өздеріңізді және отбасыңызды қамтамасыз ете аласыздар. Сіздерге Қазақстаннан қашып, өмір бойы жасырынудың қажеті болмайды. Қылмыскерлерді ұстап, өздеріңізді және халқыңызды құтқарып, өмірді жаңаша сүруге мүмкіндік ұтып алыңыздар. Таңдау әрқашан өз қолыңызда. Егер жоғарыда аталған адамдарды азаматтық қоғамның өкілдері ерікті түрде қамауға алса, 1 миллиард доллар мөлшеріндегі сома осы қамауға алуды ұйымдастырушылар мен қатысушыларға төленеді. Режим құлатылғаннан кейін және уақытша үкімет билікке келгеннен кейін, уақытша үкіметтің 6 айлық жұмысынан соң Қазақстан Республикасының парламентіне алғашқы демократиялық сайлау өтеді. Уақытша үкімет билікке келгеннен кейін 6 ай ішінде партиялық тізімдер бойынша парламенттік сайлау өтеді. Саяси партияларды тіркеу шектеулері алынып тасталады. Саяси партияны тіркеу үшін қазіргі 20 мың қолдың орнына 3 адам жеткілікті болады. Қазақстанның конституциясымен ратификацияланған халықаралық келісімдерге сәйкес келетін жарғысы мен бағдарламасы бар барлық партияларды әділет министрлігі тіркейді. Ең көп дауыс жинаған партиялар министрлер кабинетін құрып, Қазақстан Республикасының премьер-министрін тағайындайды. Оппозицияның үйлестіру кеңесі демократиялық жолмен сайланған үкіметтің саяси және экономикалық бағдарламаларын жасап, іске асыру арқылы елді жедел әрі тиімді реформаларға, барлық салалардағы түбегейлі өзгерістерге жетелеп, сіздердің өмірлеріңіз жақсартып, елдің дамуына және өркендеуіне ықпал етеді. Құрметті достар,
Бүгінгі күнде көпшілікке анық, біздің еліміздің және әр қайсымыздың бұл ұрлықшы режиммен болашағымыз жоқ екені. Олар 30 жылдан астам уақыт бойы елді және сіздерді тонап келгендігі белгілі. Біз 30 жылдан астам уақыт бойы ұйықтадық. Оянатын, бірігетін және әрекет ететін уақыт келді. Тек бірлескен әрекеттер бізді жеңіске жеткізеді. Әлеуметтік шиеліңіз күн сайын күшейіп, жарылыс орналатыны сөзсіз. Алайда ұйымдастырылмаған толқулар жеңіске кепіл бола алмайды. Сондықтан нақты, ұйымдасқан және үйлесімді әрекет етейік. Бұл кәсіби топтар мен ұяшықтардың жұмысын қаржыландырусыз мүмкін емес. Сондықтан инвестиция жасап, табыс табыңыздар және режимді бейбіт жолмен құлатуға бағытталған бірлескен жұмысқа қосылыңыздар. Бірігіп, әрекет етіп, өмірімізді өзгертейік. Бәрі біздің қолымызда.